туған жер, кіндік қаным, тамған жерім. Шыр етіп жарық дүниеге келген жерім. Бөленгем ақ бесікке сонда алғаш, айналдым мен өзіңнен туған жерім. Бұлақтар бастау алған Алатаудан, өзен боп аспарамдай сарқыраған. Кең дала сай төбелі шыбырым бар, бұл менің туған жерім, аспарам. Аспара жері, ел ғажап мекен, осында анам мені туған екен. Суының тәттісіне шөлім қанбай, келемін қарсы ал мені туған өлкем. Туған жер, адам баласының кіндік қаны тамған жанына, жүрегіне жақын қима сезімге бөлейтін алтын ұясы. Оның топырағы да, тауы мен тасы да ыстық болады. Әркімге өз ауылы, туған жері мақтан. Дегенмен, менің кіндік қаным тамған өлкемді атағанда елеңетіп, мойын бұрмайтын адам кемде кем. Ол Асқар тауының шыңына жеткенше құстың қанаты талатын, айдынды көліне шомылуға айда құмар Мерке ауданы Аспара жері. Аспара атты жұмыртқадай ғана сүттейіп отырған береке бірлігі мықты осы бір ауыл менің туған өлкем. Адамдар да бір-біріне ағайын, туыс, құда жекжат. Қойы қоралас, қазаны аралас болып кеткен. Мен үшін туған жерімнің әртасы бір тамшы су болса да қымбат. Оның самал желі, таза ауасы, жұпар исан қыған даласы кез келген жанның жауын алады. Аспара ауылдық округі Жамбыл облысы Мерке ауданындағы әкімшілік бірлік. Тарихқа көз жүгіртсек, Аспара қаласының 13-16 ғасырларда көзеуіндісі алдыңғы кезеңдермен сабақтасып жатыр. Аспара қаласы Қазақ даласындағы бір тарихи кезеңге терең сыр шертіп, оның рухани, мәдени құндылықтары кейінгі ұрпақтарға үлгі-өнеге болып қалары сөзсіз. Отан, отандастық деген дана халқымыз. Адам баласының жүрегінде ең бірінші ақ сүт берген туған анасына деген сезім орналса, екінші отанға деген жалынды ыстық сезім орналады екен. Мен өз отанымды, туған жерімді, құдіреттерімді сүйемін және мақтан етемін. Атам қазақ, елдің дақын елі шығарады, елдің дақын елі шығарады деп бекер айтпаған. Өз елімнің дамуына теңізге тамған тамшыдай болса да өз үлесімді қоссам деймін.